Бетперде шешуге асықпаңыздар, күн суыған сайын індет өршіп барады, сақтық, саулық кепілі. Амандықтарыңызды тілеймін, аптаның басты жаңалықтары мен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен тақырыптар тоғы тері. Ұлтаралық татулық басты байлық елбасының қатысуымен Қазақстан халқы ассамблеясының 25 жылдығына орай онлайн кеңес өтті. Латын қарпіне көшу, заман көшіне ілесу. Ел президентіне жаңа әліппе жобасы таныстырылды. Ел аралық ынтымақтастықты арттырғылар бар. Аптада Алматы облысының әкімі Иран, Өзбекстан республикалары елшілерімен кездесті. Ертеңгі күннен жақыны жоқ. Алматы облысы аумағын 2045 жылға дейін жоспарлаудың қала құрылыстық сызбасы талқыланды. Қамданған қапы қалмай, Қапшағай қаласы корона індеттің екінші толқынына жан жақты дайын. Сиверс әлеуеті жарамсыз жерлерді игеруге арқау. Отандық ғалым Амангелді Апушев жаңа технологиямен жаңа бағы өсіріп жатыр. Қазақстанның халық жазушысы Әнуар Әлімжановтың туғанына 90 жыл. Талдықорғанда ғылыми практикалық конференция өтті. Жапырақ жауған күз аптада жетісулық жеті ақын поэзия кешін өткізді. Ұлтаралық татулық басты байлық ерек, сақтау керек. Этникалық мәселелерді ара-тұра жеке мақсаттарына пайдаланбақ пиғылдылар бар. Аптада елбасы Қазақстан халқы ассамблеясының кезекті кеңесін осылай түйіндеді. Жиын 25 жылдық мерейтойға сәйкес, жағдай қиын, шектеулі құрамда өтті. Онлайн байланысқа қосты көпті. Ассамблеяның аналогы жоқ. Қазақстандық бірегей модель 1995 жылғы 1 наурызда құрылған. Тарихи шиеленістер кезеңі ширек қасырда ел тәуелсіздігін нығайтуға зор үлесі болды дейді Нұрсұлтан Назарбаев. Өткенге шегінді, шолды, алдағы міндеттерді белгіледі. Қазақстан халқы ассамблеясының төрағасы ретінде қос орынбасарын таныстырды. Олар Алматы облыстық ұйғыр мәдени орталығының төрағасы Зәкіржан Күзейіп пен Қазақ ТВ арнасының бас директоры Майя Бекбаева. Қазақстан халқы ассамблеясы татулық пен тұрақтылықтың негізі. Биыл бұл ұйымға ширек қасыр. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлының бастамасымен құрылған. Бүгінде бірлігі бекем. Сан түрлі этнос өкілдеріне ортақ халықтар ассамблеясы. Бірлік, келісім, теңдік біздің негізгі принциптеріміз. Оларды қорғауға барымыз күш салуымыз қажет. Ассамблеяны жалпы азаматтық және жалпы ұлттық институт ретінде дамыта білуіміз керек. Сонымен бірге ассамблеяның орталық аппаратының, өңірлік құрылымдарының және этномәдени бірлестіктерінің тиімділігін арттыру қажет деп есептеймін. Осылай елбасы жиында ұсыныстарын тастады. Мемлекеттік тіл мәртебесі, елдің әлеуетін дамыту сынды тақырыптар күн тәртібінде қаралды. Өзге ұлт өкілдері қазақ тілі мен халқына деген құрметтерін жеткізді. Қатарында жетісулық Владимир Шепель де бар. Ол мемлекеттік қызметкер. Әртүрлі сұрақтармен келген қандастарымыздың мәселесін ешбір қиындықсыз түсініп, бірден көмектесуге тырысамын. Этносаралық бірлікті сақтауда мемлекеттік тілді білу үлкен рөл атқарады деп ойлаймын. Өз өмірімде болған кейбір тискісі кеп тұратын бұзықтау жігіттерге «Бауырым, тыныштық па?» деп жауап қайтарғанымда, олар бірден өз райларынан қайтып қалады. Осы сәтті пайдаланып, барлық замандастарымды, бүкіл отандастарымызды, татулығымызды бағалауға және бірігіп жұмыс жасауға шақырамын. Жиындағы тағы бір жағымды жаңалық өңірге белгілі азамат Жаркен Крахмал сырне зауытының басшысы, ұйғыр ұлтының өкілі Зәкіржан Күзейев Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары болды. Ол өңір ғана емес, ел экономикасы дамуында белсенді азаматтың бірі. Сын простого водителя из многодетной семьи. Мен қарапайым жүргізушінің ұлымын. Көп балалы отбасыдан шықтым. Сіз білесіз, ұйғыр халқының тағдыры оңай болмады. Осы тұста мен қазақ халқына алғыс білдіргім келеді. Ұйғырлар бұл елде емін еркін, еш жалтаңдаусыз өмір сүріп келеді. Балаларын алаңсыз тәрбиелеп, өсіріп жатыр. Мен қазақ халқының алдында қарыздармын. Мұны азаматтық парызым ретінде адал еңбегімен өтеймін. Отанымыздың дамуына үлесімді қосамын.
Жиын соңында облыс әкімі Амандық Аббасұлы ассамблеяның құрылғанына 25 жыл толуымен құттықтады. Барша ел халқының татулығын тіледі. Өткен мен бүгінді салыстырды. Жетісу жұртының елбасы бағытын және мемлекет басшысының ұстанымын берік ұстанатынын атап өтті. Меруерт Қыдырбайқызы, Жасұлан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Латын қарпіне көшу, заман көшіне ілесу. Аптада ел президенті кеңес өткізді, жаңа әліпби жобасымен танысты. Ғылыми тұрғыда толық зерделей түсуге нұсқау берді. Артынша үкімет жанындағы қазақ тілі әліппиін латын графикасына көшіру жөніндегі ұлттық комиссияның қарауына енгізуді тапсырды. Қазақстан 2025 жылдан бастап латын әліппиіне көшуі керек. Елбасының межесі 2017 жылы 26 қазанда тарихи жарлыққа да қол қойған. Қасым Жомарт Тоқаевта сол ұстанымда кезең-кезеңімен іске асуына ұйытқы. Жалпы латын әліппиінің 3000 жылдық тарихы бар мыс. Әлемдегі 4 миллиардқа жуық адамға таныс. Қазаққа да таңсық емес, 1929-1940 жылдарда қолданылған. Осыған дейін ғалымдар әліппиді диграфта, апострофта, акут нұсқада ұсынып көрді. Олардың практикал қолдану кезінде өзіндік кемшіліктер айқындалып, бекітілген жоқ. Сол себепті президент ғалымдарға 2019 жылдың қазан айында әліппиді жетілдіруді қайта тапсырды. Ақордада ғылыми тұрғыдан зерделенген жаңа әліппи жобасын Ақтотыр Айымқұлова таныстырды. Бұл әліппиде қазақ тілінің 28 төл дыбысы толық қамтылған. Жаңа әліппи бастамасы бұл күрделі әрі шетін мәселе екенін ұмытпаған жөн. Жаңа графикан енгізу бір күнде ия болмаса, тіпті бір жылда іске аса қоятын жұмыс емес. Әйтпесе асығыстық бүкіл мәдениетімізге және тарихи болмысымызға зиян келтіруі мүмкін. Мәселе кириллицадан латын әліппиіне аударуда емес. Бұл қазақ тілінің ауқымды реформасы деген сөз. Қаржы мәселесінде ескеруіміз керек. Латын әліппиін енгізу жұмысы біртіндеп жүзеге асуы керек. Негізінде бұл графика жас ұрпаққа арналған деп айтуға болады. Оның игілігін ең алдымен солар көруі керек. Сондықтан бұл үрдіс жоспарлы түрде біртіндеп іске асырылуы қажет. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев. Жаңа әліппиді орфографиялық жұмыс тобы ғалымдарының 95% мақұлдаған. Әліппиде 28 дыбыс, 31 таңба бар. Осыған дейін жетілдірілген әліппи жобасы әлеуметтік топтарда, бастауыш мектеп мұғалімдері арасында, тәуелсіз сарапшылар тобында сынама сауалнамадан өтіпті. Президентке таныстырылған жетілдірілген әліппи жобасында 31 таңба бар. Оның ішінде жалпы қазақ тілінде 28 дыбыс бар, төл дыбыс. Сол 28 дыбыстың барлығына таңба арналып тұр ол жобада. Оның сыртынан 3 таңба В, Х, Ф. Осы 3 дыбысқа да қосымша таңба арналды. Себебі, мысалы, қазір университет деген сөзді университет деп бұмен жазуды қоғам бірден қабылдай қоюы қиын. Одан кейін, мысалы, фамен еніп жатқан фамен қы кезінде, мысалы, Байтұрсынұлы қыны бұл төл дыбыстардың қатарына енгізу керек деген өзінің пікірін айтады. Өйткені бізде жаңағы ах, ух деген сөздердің құрамында бар ол төл сөздің құрамында, сондықтан бұл қы таңбасының біздің әліппиден орын алуына хақысы бар дейді. Ғалымдар жетілдірілген әліппи халқымыздың жазу дәстүрінде орныққан бір дыбыс, бір әріп принципіне толық сәйкес келеді деп отыр. Егер жобаны ұлттық комиссия бекітсе, президенттің қол қоюына жіберіледі. Президент жарлыққа қол қойса, біртіндеп латын қарпіне көшу жұмыстары басталады. Оған дейін тілші ғалымдардың талай тартысы болатыны анық. Әзиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр Сұлтан. Жұрттың бәріне бірдей дос боламын дегендер ешкімге де дос бола алмайды. Әйгілі Омар Хайамның 4 тағанының бірі. Аптада аймаққа қандастары келіп қайтты. Қазақ қызылбастар деп атаған. Ирандықтарды айтам, Ислам Республикасы, бір ойдан мұсылман бауырлар. Ресми Тегеран Қазақстан тәуелсіздігін алғаш мойындап дипломатиялық қарым-қатынас орнатқандардың бірі. Екі жақты ілтипат 1992 жылғы 29 қаңтардан бастау алған. Ислам әлемінде ішкі жалпы өнім бойынша 4-ші орында. Еуразия аумағындағы технологиялық тұрғыда дамыған ел. Мұнай мен табиғи газ қоры орасан. Экспортта да импортта да көрсеткіш.
көрсеткіштері көрнекі. Қазақстанмен сауда-саттық 2014 жылы 1 миллиард долларға жетті. Бүгінде әлемдік ахуалға дағдарыстарға сәйкес 3 есеге төмендеген. Алматыдағы бас консулы Мохсен Фагани, Алматы облысымен өзара ынтымақтастықты дамытқылары бар. Иранда 31 остан бар. Біздіңше облыс. Ірілері қатарында Езд бен Хорасан атаулылары. Жетісу жермен дәл осы екеуі серіктес болса деген пейілде. Медицинада ізденістері озық. Аймақта әмбебап кешен салу ниеттері бар. Амандық Баталыптан қолдау сұрады. Хорасан осанының билігімен онлайн кездесу өткізуге өтініш жасады. Әкім келісті. Өзара ынтымақтастық аясы болашақ кездесуде белгіленетін болады. Иран Ислам Республикасында денсаулық сақтау саласы жүйелі жұмыс істейді. Мамандарымыз тәжірибелі. Түрлі хирургиялық ота жасатуға шетелдіктер жиі келеді. Құрылғы қондырғылар да сапалы. Сондықтан біз Алматы өңірінде медициналық орталық салуға ниеттіміз. Қолдау білдіріп, жер мәселесін қарастырсаңыздар, бірлесе жақсы жетістікке жетеміз деп ойлаймын. Мамандар бір-бірімен тәжірибе алмасар еді. Медицина орталық салсақ, бізге үлкен көмек болады. Завод салам, или басқа өндірісті ашам, или ауыл шаруашылықпен араласам деген сондай ниеттері болса, бізде мынау суы бар, жолы бар, инженерлік инфрақұрылымы бар, сондай орындар тауып береміз. Иран облыспен де сөйлесуге дайынбыз. Иран деген енді үлкен мемлекет. Осындай мемлекеттермен қарым-қатынасты біз нығайтуымыз керек. Аптада Амандық Баталып Өзбекстанның төтенше және өкілетті елшісі Сайдикрам Нияз Ходжаевты да қабылдады. Екі жақты кездесуде аймақ әкімі Алматы облысының экономикалық инвестициялық мүмкіндіктерін таныстырды. Елші бұйымтайын сұрады. Ала тақиялы ағайындар мақсаттары айқын. Жетісу жерінде көтерме бөлшек сауда орталықтарын ашқылары бар. Агроөнеркәсіп кешені дамыған аймақ екенінен хабардар. Әйтсе де маусымаралық кезеңде ерте пісетін арзан жеміс-жидектермен қамтамасыз етпек ниетте. Инвесторлары дайын, құрылыс сауда салалары бойынша білікті мамандары да жеңсіванып отыр. Қалаулары биліктің жан жақты қолдауы. Знает потенциал Алматинской области. Біз қазір күні Шымкент және Түркістан облыстарымен түрлі келісім шарттар жасап қойдық. Осы орайда Алматы облысының әлеуетіне байланысты сіздермен де жұмыс істегіміз келеді. Біз өз тарапымыздан сіздердің кәсіпкерлерге Өзбекстан нарығына жол ашып беруге дайынбыз. Очень хорошая программа, дорожная карта. Қазір ел аумағында құрылыс жұмыстары қарқынды. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы сеп. Пандемияға байланысты жұмыссыз азаматтар болғанымен құрылыс саласының мамандары жетіспейді. Біз еңбек мигранттарын елге жеткізіп, жұмысқа тартуда бірлесіп жұмыс істейміз. Қорғас арнайы экономикалық аймағы аумағында инвестициялық жобаларды жүзеге асыруға қолдау көрсетуге дайынбыз. Кешегі күннен алысы, ертеңгі күннен жақыны жоқ. Сауатты жоспарлау сәтті даму кепілі. Аптада Алматы облысы аумағын 2045 жылға дейінгі жоспарлаудың кешенді қала құрылыстық сызбасы талқыланды. Амандық Баталып төрағалық еткен кеңесте Гейт-Сити серіктес қаласындағы Қоян-Құс тұрғын ауданы үлкен Алматы айналма автокөлік жолы бойынша да мақсат міндеттер жете сараланды. Алматы облысының аумағы орасан 233 мың шаршы шақырым. Көлемін сарапшылар Ұлыбританиямен теңестіреді. Ресурсы экологиялық, экономикалық туристік әлеуеті зор. Халқы 2 миллионның үстінде. Жылына 50 мыңнан астам бала туылады. Сондықтан да аймақтың әр аудан қаласын ширек ғасырға дамытуды жоспарлау қажет. Осы мақсатта 2 жыл бұрын тұтас дамыту бастамасы қолға алынған. Облыс әкімі тапсырған әзірленген маңызды құжат агросектор, өнеркәсіп, туристік бағыт, жол көлік қатынасы ілгерлетуді көздейді. Стратегиялық жоспар бүгін аймақ басшысына таныстырылды. Эта работа, она сейчас очень-очень актуальна. Облыс аумағы бір мемлекетке пара-пар. Оны дамыту қазір өте өзекті болып отыр. Әзірленген құжат Алматы облысының әлеуметтік экономикалық дамуының басты стратегиялық құжаты деуге болады. Ол үшін барлық саланың аяқ алысы түгелге дерлік зерттеліп, есептік көрсеткіштерінің негізінде жоспар құрылып, осы жобаға енгізілді. Амандыққа басылу аймақты жетік біледі, сондықтан барлық бағыт бойынша ұсыныстарымызды қолдап отыр. Өңіріміз мегаполиспен іргелес. Алдағы 25 жылда үлкен Алматы айналма автомобиль жолының облыстағы аумағы кеңейтіледі. Жоба аясында Қарасай, Талғар, Іле ауданы дамиды. Тұрғындар бакат қызығын көрмек, тақтайдай тегіз бірнеше жолақты автомобиль жол құрылысы жасалады. Мегаполиспен шектес елді мекендер қатар көркейеді.
Бұл жоба Алматы қаласымен бірлесе жасалып отыр. Келесі жылы үкіметтің бекітілуіне ұсынылады. Қазір уақытта Алматы облысы өз тарапынан осы жобаны толығымен аяқтады. Ендігі жаңағы Алматы қаласынан бірге келесі жылға дайындап отырмыз соңғы межесіне жетуге осы жобаның. Қаладан кірген адам, сырттан кірген адам қалаға ма, жоқ ауылға ма кірген екен ерекшелік болмау керек. Ал бұл Гейтит серіктес қаласы. Тап осы аумақтан қоянқұс тұрғын үй кешені салынады. Құрылыс 3,5 жылға жоспарланған. Осы аралықта 10 қабатты 70 нысан бой көтереді. Алғашқы кезінде 290 мың шаршы метр тұрғын үй жоспар бойынша Іле ауданының аумағында орналасатын. Аталған тұрғын үй кешенінде 10 мыңнан астам адам тұратын болады. Облыс тарапынан барлық қажетті инженерлік инфрақұрылымдар жүргізілген. Біз құрылысты 3,5 жылдың ішінде аяқтауды жоспарлап отырмыз. Жаңадан тұрғызылатын үйлердің блок секциялары әр түрлі азаматтарға тұруға қолайлы болу үшін заманауи жайлылығы қарастырылған. Мұнымен қоса бұл аумақтан балабақша мен 1200 орындық мектеп салынады. Құрылыс бірнеше кезеңге жоспарланып отыр. Ең біріншісінде біз үйлерді салып бастаймыз. Бірер жылда шығыс пен жетісуды жалғайтын теміржол желісі ұзарады. Ақтоғаннан Ақсуға тікелей жүрдек пойыз жөнелтіледі. Бұл шаруаны инвесторлар келер жылдан бастасақ деп білек сыбанып отыр. Сәтті жүзеге асса, аудандағы қант зауытының тірлігі тіптен жанданбақ. Мы 70% потребности сахара республики можем. Не строя новый завод. Не строя. Вот эти технологии, которые мы поставили, достаточно для того, чтобы 70% республиканың закрыть нашей области. Балқаш көліне апаратын автожол да ретке келтірілет. Бүгінде соның 30 шақырымына асфальт төселген. Сейчас, со следующего года мы хотим уже сюда выделять деньги на инженерные сети. И с местного бюджета, и с республики. Это порядка 4,5-5 миллиардов надо было. Облыс дамуының бас жоспарында агросектор, оның ішінде мал шаруашылығын өрістетуде қарастырылған. Ол бойынша облыста ең ірі қос жоба жүзеге асырылуда. Әйгілі қой етін өндіретін Бауман, ірі қара етін өңдейтін Тайсон Фуд компанияларымен келісім шарт жасалған. Мақсатты меже өңірдің өркендеуіне жол бастар кезең. Таныстырылымнан соң әкім кешенді жоспар үлкен жауапкершілік екендігін айтты. Жауапты орынбасары мен аудан әкімдеріне бағдарламалық құжатты жетік білулерін тапсырды. Осымен тоқтап қалмай, алдағы дамуымызды осы кешенді сызбада белгілеп отырмыз. Біз осындай ауқымды құжаттаманы басшылыққа алып жұмыс істеуді үйренуіміз керек. Бұл біз үшін аса маңызды стратегиялық құжат. Сызбалар әрбір аудан қала әкімінің жұмыс кабинетінде тұруы керек. Және кез келген алдағы дамуға бағытталған шешім қабылдарда осы құжат оларға негізгі жолбасшы болуы тиіс. Қамжат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Балқаш баға жетпес байлық, тиімді дамыту шарт. Амандық Баталов аптада жауаптыларға арнайы бизнес форум өткізуді тапсырды. Бизнес қауымдастық өкілдерін жинап, инвестициялық тартымдылығын таныстыруды міндеттеді. Жалпы Балқаш көлін дамытудың бас жоспары 2013 жылы жасалған. Жобаға сәйкес 15 шақырым автожол, 50 шақырым су құбырын, 40 шақырым кәріз жүйесін, 55 шақырым электр желісін тарту жоспарланған. Амандық Ғаббасұлы Сарқан ауданының әкімі Талғат Қайнарбектің ақпарын тыңдады. Жобалаушы мекеме электр желілерін тентек, көктерек, лепсі подстанциялары арқылы тартуды ұсыныпты. Әкім аздап өзгеріс енгізді, жұмыс ауқымын екі кезеңге бөлуге кеңес берді. Әрі алғашқы қуат кернеулерін таяу орналасқан лепсі подстанциясы арқылы тарту керектігін айтты. Көл жағалауына апаратын радиалды жолдар салу қажеттілігін де қаперге салды. Атап өтерлігі, биыл Алматы, Өскемен, Лепсі, Ақтоғай автожолын реконструкциялауға 3 миллиард теңге бөлініпті. Биыл 35 шақырым аяқталуы тиіс. Бұған қоса Лепсіден жағалауға дейінгі 27 шақырымды жаңалауға 974 миллион теңге бөлініпті. Әкім кеңес соңында Талғат Қайнарбекке Балқаш жағалауын дамыту бойынша жоба жоспарларды есеп-қисапты нақтылай түсуді тағы да тапсырды. 2013 жылы, 13 жылы бас жоба бекітілген. 2019 жылы облыстық бюджеттен 115 миллион теңге пайыздығы бөлінген. Биылғы жылы ол жобамызды біз аяқтаймыз. Келешекте біз республика бюджетінен, облыстық бюджеттен сол Балқашаға жайын инфрақұрылымдарын қалпына келтірсек, жолдарын қалпына келтірсек, электр қуатын жөндеп етсек, мен ойлаймын, Балқаш жағажайы жақын жылдары жақсы дамып, жақсы объектілер сол жерде тұрады.
Алматы облысы президент пәрмен берген естейтін мемлекет тұжырымдамасын жүзеге асыруда көш башы. Жетсу жерінде 16 сервистік әкімдікпен 320 ашық типті кеңсе бар. Санымен емес, мемлекетті қызметтердің сапалық санатымен де озық. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметтің ақпараттық ағартушылық штабының өкілдері осындай пікірде. Аптада Алматы облысына келіп қайтты. Амандық Баталыппен кездесті. Саладағы жаңа үрдіс өзгерістерді сараласты. Жаңа заңдағы өзгерістер елеулі. Жақын туыстардың бірлескен жұмысына шектеу. Енді туысқандар бір ұйымда немесе мекемеде жұмыс істесе, алдын ала хабарлануы қажет. Жасырған жағдайда қызметімен қоштасуы мүмкін. Сондай ақ сыйлық және сыйақы алуға толықтай тыйым салынған. Өзгерістерге дейін Азаматтық кодексте мемлекеттік қызметшілерге 10 айлық есептік көрсеткішке дейін сыйлық беруге болады деген норма болған. Алайда қолданыста қылмыстық кодекс және әкімшілік кодексте бұл сәрекеттер пара беру, пара алу ретінде анықталса, нәтижесіне бірқатар заңнамалық актыларда келіспеушіліктер болатын. Сондықтан да осы кемшілікті жою мақсатында Азаматтық кодексте аталған норма толығымен жойылды. Қолжетімді ақпарат, билікке сенім, Бұхарамен тікелей байланыс. Осы мақсатта фронт-офис, сервистік әкімдік сынды нысандар жұмысы қолға алынды. Бұл жемқорлық бармақ басты көз қыстылықты азайтуға бағытталған үкімет қабылдаған шешімнің бірі. Мәселен, бүгінгі күні өңірде 320 open space форматындағы офис, 253 өзіне өзі қызмет көрсету бұрышы мен 16 сервистік әкімдік жұмыс істейді. Бірі бүгін Қапшағайда ашылды. Әлі қолданысқа берілмеген 4-ті бар. Жиында айтылған тағы бір тақырып – ашық бюджеттердің интерактивті картасы. Өңірде 57% қаражаттың егерілуі картаға енгізіліпті – 683,8 миллиард теңге. Бұл арқылы Бұқара қаржының қай салаға жұмсалғанын онлайн көре алады. Мы же ничего не скрываем. У нас 99% бюджет – это социальная направленность. Например, мектеп, жол, су, газдандыру, тұрғын үй бәрі. В основном образование, зарплата. И до конца года до 100% жеткізіңдер. Осылай республикалық ақпараттық ағартушылық штабының төрайымы Ырза Тұрсынзада мен Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі парасаттылық департаментінің басшысы Ғанижан Асанұлы өңірдегі ілкімді істермен танысты. Кейін штаб мүшелері облыстық мемлекеттік кірістер департаменті ұжымымен кездесті. Мұндағыларға да заңдағы өзгерістерді толыққанды түсіндірді. Мемлекет басшысы белгілеп отқан халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын негізінде іске асыру жайы талқылау мақсатына келіп отырмыз. Жалпы тек қана статистика, тек қана қылмыстың салдарын емес, ең алдымен осы сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бағытында елімізде қандай жұмыстар атқарылып жатыр, соны халыққа мемлекеттік қызметшілерге жеткізу. Республикалық ақпараттық ағартушылық штабының іссапары Қапшағайда жалғасады. Сервистік әкімдіктің ашылуына куә болады. Кейін Іле ауданына барып, тұрғындармен кездесіп, аймақ тынысымен танысады. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы. Сақтық саулық кепілі. Бетперде шешуге асықпаңыздар. Елімізде індет жұқтырып, ентіккендер саны 109 мыңнан асты. 30-ға жуығы өкпені жасанды желдету аппаратында жатыр. 8250-дей адам ем қабылдауда. 440-қа жуығы бала. Күн суытқалы жағдай қайта ушыға бастады. Аймақта коронавируспен күреске дайындықта жоғары. Жауаптылар екінші толқынға тойтарыс беруге әзір отыр. Жаман айтпай жақсы жоқ. Егер қауіпті дертке күдікті науқас мұнда түсе қалар болса, олар аурухананың фильтр бөліміне арнайы есікпен кіреді. Сүзгі бөлімінде қажетті құрал жабдықтар толықтай қойылып, жүйелі жағдай жасалған. Қызыл аймақта санитарлық талаптар қатаң сақталып, алғашқы толқынға қарағанда ақ халаттылардың көп тәжірибе жинағаны айқын аңғарылып тұр. Мынау ЭКГ аппарат сразу на жерде. Мынау дефибриллятор, если остановка сердца болғанда. Мынау ИВЛ аппарат. Сразу же бәрін нәжі жасай, потом на каталкамин сразу реанимация көтереміз. Потому что уақыт созбай, жасаймыз бәрін.
Науқас адамға ең қажеттісі ажалға араша түсер дәрігердің қол көмегімен дертті емдеп жазар шипалы дәрі-дәрмек. Егер 50 мыңнан аса тұрғыны бар ірі қалада препараттарға тапшылық туындаса, онда өзген айтпағанда елдің күйзелері анық. Бұл жолы мемлекеттен бөлінген маңызды дәрі-дәрмек қорын былай қойғанда жергілікті кәсіпкерлер тараптан 35 миллион теңге құралып, аса қажетті препараттар сатып алынған. Сөйтіп қоймадағы қорымыз 6 айға алаңсыз жетеді дейді мекеме жауаптылары. Поэтому я считаю, что готовность ко второй волне. Біз екінші толқынға толыққанды дайынбыз деп сеніммен айталамын. 100%-ға. Неге дейсіз ғой, қазір бұл үндетті қалай емдеудің жолын үйрендік. Сондай ақ қандай дәрі-дәрмек пайдалануды білдік. Бұл ретте облыс және қала әкімдігіне алғысымыз шексіз. Сол кісілердің арқасында екінші толқынға дайындығымыз тыңғылықты жасалды. Алтайға жеткілікті дәрі-дәрмек қорымыз бар. Айта кетерлігі өткен жолы Қапшағайда өз бетімен дәрі-дәрмек бағасын мейлінше қымбаттатқан 18 жағдай тіркеліп, жауапкерлер тиісті жазасын алған еді. Бүгінде қалада 14 дәріхана жұмыс істейді, ал қала әкімі болса енді ондай арсыз ашкөздікке жол бермейміз деп отыр. 14 дәріхананың бәрімен бізде қазір келісімшарт бар, олардың бәрімен қазір түгел жұмыс жасаудамыз. Өзіміздің мониторингалық топтарымыз бар, олар апта сайын әрбір дәріхананы аралап, ішіндегі жаңағы жазылған 60 дәрі бар, солардың бәрін жаңағы поставкасына дейін қай жерден алып жатыр, бағасы қандай. Яғни олар тұрақты бағаны ұстап тұру керек. Сол бойынша біз қазір жұмыс жүргізіп жатырмыз. Біздің яғни Қапшағай қаласында құрылған мониторинг топ арқылы. Қазір екінші толқынға қарсы ауруханада 90 орынға шақталған провизорлық орталық жасақталған. Ал қалалық спорт мектебі ғимаратындағы төсектерді қосқанда барлығы 340 орындық оқшаулау орталығы әзірленген. Ал ауруханаға келетін оттегі бұрынғыдай газ баллондарымен келмейді. Науқастарға қажетті кислород бір орталықтан тарайды. Сөйтіп мекемедегі 128 нүктеге тегіс жеткізуші түтікшелер арқылы жетіп отыр. Мейлі қандай жағдай болса да таза оттегінен тапшылық болмайды. Дейді қала әкімі. Ал негізінде қала бойынша бізде екі кислородный станция бар. Қала бойынша. Ол жерде жаңа заправкасын жасап осы жерге алып кеп қойып қояды. Осы жерден жаңа отделениеге барып жатады. Міне дайын бәрі тұр. Енді жаңа модернизациясын жасадық қой. Қазір бүкіл отделениеге инфекционный отделение болды. Терапия бар, реанимация бар, детский отделение бар. Барлығына уже протянули. Анау жаңа воздушкамен бәрін тартқызып, олармен келісім шарт тұр, болды, олар өздері кеп қоя береді. Соңғы күндерде Қапшағайда қатерлі індет байқалған 4 науқас Еңбекшіқазақ ауданына жөнелтілген. Ал бүгінде орталық ауруханада 22 ИВЛ және 30 оттегі концентранттық аппараты бар. Аурухананың жансақтау бөліміне 6 бірдей жаңаша үлгідегі төсектер қойылып, қажетті құрылғылар орналасқан. Аққанаттылар қандай жағдай болсын, міндетімізді адал атқаруға әзірміз деп білек сыбанып отыр. Біз жансақтау бөлімінде 4 дәрігер жұмыс жасаймыз, бөлім меңгерушісі бар, 3 кезекші дәрігер бар. Бізге керекті жабдықтардың бәрі жеткілікті. Бірінші улажнен кислород береміз, егер жағдай ауырлап жатқан жағдайда ИВЛ аппаратқа қосамыз. СИПАП режим деген бар, сонымен көреміз, егер болмай баратса жағдай өте ауырлап жатқан жағдайда ИВЛ аппаратқа қосамыз. Бізге керекті жабдықтардың бәрі бар, улажнен оттегі дейді ғой, сол бар, бәрі точкалар, науқасқа керекті жағдайдың бәрі жасалған. Айта кетерлігі өткен жолы індет күшіне енгенде ауруханада 15 дәрігер дерт жұқтырып, өкінішке қарай біреуі қайтыс болған. Енді мұндай жағдай қайталанбау үшін бар жағдай жасап жатырмыз. Дәрігерлер сақтық шараларын барынша сақтайды дейді мекеме жауаптылары. Естеріңізге салсақ, Қапшағай қаласы бойынша алғашқы толқында жалпы 28 адам тәж-тажалдың құрығына ілініп көз жұмған. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Жұмыспен қамтудың жол картасы игілікті бағдарлама шеңберінде ауыл аймақта шешілмей келген сан проблема күн тәртібінен түсіп жатыр. Мәселен, Ақсу ауданында 51 жоба мақұлданыпты, 537 адам жұмыспен қамтылған. Бақ өкілдері барып қайтты. Ақсу ауданында жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы мен 12 ауылдық округтің маңызды көшелері орташа жөндеуден өтті. Жалпы ұзындығы 25 шақырым. Ескірген жолдарды қалпына келтіруге 81 адам жұмылдырылған. Тұрақты жалақымен қамтылғандар карантинге қарамастан жұмыс істеді. Жұмыспен қамту жол картасы бойынша биылғы жылға 652 миллион 242 мың теңге қаражат бөлініп, мемлекеттік ашық конкурс өткізіліп, қазіргі таңда 532 миллион 700 мың теңгеге келісімшарт жасалынып отыр.
90% аяқталды деген себеп болады. 15-ші қараша жаңағы соңғы объект нысанды қабылдап алу мерзімі. Қаражаттың барлығы игеріліп, толыққанды жұмыстар жүргізіліп жатыр. Карантин кәсіп ашып, ісін дамытамын деген ақсулықтарға кедергі болған жоқ. Жұмыспен қамту жол картасынан басқа еңбек бағдарламасы септесті. Аясында 200-ден аса азамат онлайн оқудан өтіп, 184-і қайтарымсыз грант ұтты. 505 мың теңгеден бизнестерін дөңгелетті. Өңірлік бақ өкілдері халыққа қажетті өнімді шығаруды қолға алған. Жергілікті кәсіпкерлер жұмысын көрді. Бірі құрылыстағы ең маңызды кірпіш түрін құятын азамат. Екіншісі аудан тұрғындарын жиһазбен қамтып жатқан кәсіп иесімен кездесті. Мемлекеттен қаржылай қолдау алған азаматтар бұл бағдарлама үлкен көмек болғанын айтады. Сол грантты ары қарай енді жалғастыра жұмысты жүргізу үшін қаржы керек болды да, 6% менен кредит алдық. Енді осы менен қазір енді Аллаға шүкір жұмысымыз жүріп жатыр. Жаман емес. Екі жұмысым бар. Қазір өзім менен 3 адам осында істеп тұрмыз. Енді ары қарай енді жұмыс ары қарай жақсы дамып жатса, тағы да жалғасты бір екі жұмысшы тәрбиелесек па деген ойымыз бар енді. Қол жетімді мемлекеттік қызмет. Ақсу ауданындағы сервистік әкімдік биыл мамырда ашылған. Жетісулық тілшілер орталықтағы халыққа қызмет көрсету барысын көрді. Мұнда 6 бөлім бар, 49 түрлі қызмет көрсетіледі. Тұрғындар үшін барлық жағдай жасалған. Балалар бөлмесі, мүмкіндігі шектеулі жандарға да қолайлы қызмет көрсетуге мүмкіндік бар. Сұранысы артқан мекемеде қосымша қызмет бұрышы ашылыпты. Халықтың көбеюіне байланысты жаңағы өзіне өзі қызмет көрсету бізде біреу болған. Міне тағы да бір өзіне өзі қызмет көрсету бұрышын аштық. Күніне сервистік әкімдікте бізде 60-70 адам қабылдаймыз. Бүгінгі күнге дейін шамамен 2,5 мыңдай қызмет көрсетілді. Мадина Берікқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Ақсу ауданынан. Білесіздер ме, 2 жылдық сиверс алма ағашы көшетінің тамырлары жуан әрі ұзын болатын көрінеді. Топыраққа терең бойлай, өзін діңіне қажет құнармен толық қамтамасыз етуге қауқарлы. Асат өзімді. Тиісінше агротехнолог ғалым Амангелді Апушевтің пікірінше, сиверс тұқымы арқылы алма бақтары әлеуетін көтеруге болады. Ауыл шаруашылық ғылымдарының докторы, профессор Алматы, Жамбыл, Түркістан облыстарындағы тау өтегіндегі бос жатқан жерлерді тиімді игерудің бір жолы осы сиверсті сіңдіру деп жүр. Идеясын ұлттық ғылым қоры ұтымды таныпты, грант иеленді. Қазір Еңбекші Қазақ ауданында жаңа биотехникалық технологиялық негізде жаңа бақ өсіріп жатыр. Жер бетінде Алматы ауылының атасы Алатау бөктеріндегі сиверс алмасы екенін әлем ғалымдары әлдеқашан мойындаған. 165 миллион жылдық тарихы бар. Ал осындай ғажайып тұқымның әлеуетін пайдаланып, мәдени сұрыптарды көптеп жетістіру, әрі қолайсыз жер телімдерін игеру жобаның басты мақсаты. Сондықтан жоба жетекшісі профессор Амангелді Апушев әуелі Есік дендрологиялық саябағынан биотехникалық зертхана құрды. Мұндағы мақсат алма ағашының қас жауы болған бактериялы күйіктен ада залалсызданған сан мың алма көшеттерін арнайы зертханада жетістіру. Бір айдың көлемінде жаңа өсімдіктесінен жаңа ағзалар, яғни өркендер өсіп шығады. Ол өркендерді біз нақты ол аурулардан таза екенін білу үшін арнайы тест-система ПЦР әдіс арқылы полимераздық тізбектік реакция деген анализ бар. Сол арқылы вирустарға тексереміз. Иә, дұрыс естіп тұрсыз. Кәдімгі COVID-19-ға жасалатын ПЦР анализі осы зертханада алма өркендеріне жасалады. Адам түгіл алмада тегіне тартады екен. Егер мына бүршіктен алынған өсу нүктелері құнарлы ортада ояна сала дерт жұқтырған болса, онда алма ағашынан өмірі ауру кетпейді. Сондықтан мамандар 3-4 айға дейін кірпік қақпай өскін жағдайын бақылайды. Ал осындай ғылымның жетістігімен сапалы алма алқабын кеңейту президент тапсырмасы еді. Ең бірінші сауыққан отандық көшеттерді дайындау деп қазір тапсырма қойылған. Ондай тапсырманы біз уже осы жобаның аясында жұмысты орындап, уже іске жүзеге асырып жатырмыз. Лабораторияда кез келген алма сортының жас бүршігіндегі өскіндіктесін алады да, ең алғаш оны мынандай қоректі ортаға салады. Мұнда тек сабағы өседі, тамырланбайды, ай бойы тұрады. Ал екінші кезекте мынандай тамыр алатын қоректік ортаға салады. Мұнда тамыр тартады, бір ай бойы тұрады. Ал үшінші кезекте тамырланып алғаннан кейін, сабағы өскеннен кейін мынадай топыраққа салып отырғызады, сөйтіп алманың көшетін ала бастайды.
зертканадан залалсызданып шыққан осы мәдени сорттардың өскіндері сверс алмасының көшетіне телінеді. Яғни ерте көктемде туыстас ағаштарды уластырып өсіреді. Біз мәдени алманың бір шүгін алып осыған уластырдық міне. Бұдан өскін өсіп шығады. Мынадай жапырақ беріп, өздігінен тіршілік ететін жағдайға келген кезде біз мына сверс алмасының өскінін кесіп тастаймыздағы мәдени алманың діңгегін қалтырамыз. Үш жылда, төрт жылда жеміс бере бастайтын. Әйтпесе алма 5-6 жылы, әйтпесе 7 жылы жеміс береді. Сверс алмасының өзге сорттардан артықшылығы жетерлік. Алдымен ол кез келген ортаға бейімделгіш. Екінші қасиеті тамыры тереңге кетеді, діңі шымырда мығым болады. Анау-мынау нөсер дауылға былқ етпейді. Сонымен қатар... Жазда 50 градусқа дейін ыстық болатын болса, тіпті айтай 40 градусқа дейін, қыста 40 градусқа дейін суық болады. Амплитуда 80 градус. Оған кез келген өсімдік шыдай алмайды. Ал сверс алмасы осындай жағдайға бірінші климаттың осындай өзгергіштік жағдайына шыдамды болып әбден сол 165 миллион жыл бойы бейімделген. Бұл Ташкентсаз ауылдық округіндегі Хишкоп шаруа қожалығы. Мұнда сверс алмасынан телінген 13 түрлі мәдени сорттың 3 жылдық көшеттері бапталып жатыр. Яғни 60 мыңнан аса жас ағаш 60 гектар алқапта. Жоба ұстанған озық технологияның ұшқыны осы шаруашылықты айқын байқалады. Ойлышұңқыр қырқалы ағын су мүлде жүрмейтін адырлы жерді тамшылатып суарады. Минералды тыңайтқыштарда осы жүйе арқылы беріледі. Ал зиянкестерден қорғайтын дәрі-дәрмек трактордың емес дрондардың көмегімен шашылады. Шаруашылықтың қос бірдей қанатты көмекшісі бар. Мұндағылар бақ шаруашылығына ең алғаш дрон пайдаланған бағбан біздерміз деп марқайып қояды. Айтса айтқандай, бәрі заманауи технология. Данный момент наш, владелец, да. Біз осы кезде бәріне көз жеткіздік. Бағымыздың 80%-дан астамы қаулап өсіп келеді. Бұйырса келесі жылы өнім аламыз. Бұл үлкен көрсеткіш. Амангелді Апушев шынымен де нағыз өз ісінің маманы. Ол үйреткен жаңаша технология, яғни сверс алмасын пайдаланып, өзге сорттарды өсіру тәжірибесі алда сөзсіз мол пайдасын тигізеді. Ауыл шаруашылығы ғылымдарының докторы профессор Амангелді Апушев 2017 жылы ауыл шаруашылығына пайдалануға қолайсыз жерлерді сверс алмасының әлеуетін пайдаланып игеру атты жобасын ұлттық ғылым қорына ұсынды. Ұтымды жоба деп танылды. Сөйтіп қор тараптан қолдауға 220 миллион теңге қаржы бөлінген. Бүгінде қарт бағбан Хишкоп шаруа қожалығымен бірлесіп осыншама ауқымды шаруаларды атқарып отыр. Мұндай технологияны үйренем деушілерге тәжірибемді тегін бөлісем дейді жымиып. Ал өткен жылы 20 мың түпке жуық залалсызданған көшеттерді өзге бақ шаруашылықтарына сатып берген. Алдағы жоспар... Бұдардан енді біз өзіміздің тосатын жоспарланған өнімді алу, арманғарай ұқсату осы бір жоспар. Екінші, біздің өндіретін көшеттерімізді, осы сверс алмасының негізінде сауықтырылған көшеттерді біз Алматы облысы ма басқа аудан өлкелердің бағбандарына ұсыналамыз. Тек қана биылдың өзінде біз 30 мыңға жақын көшетті ұластырып, келесі жылыға сатуға дайындап қойдық. Айта кетерлігі, еліміз тұрғындары жылына 400 мың тоннадай алма жемісін тұтынады. Алайда оның тең жартысы шетелден келеді. Ал облысымызда ауыл шаруашылығына қолайсыз 10 мың гектардан аса жер телімі бос жатыр дейді мамандар. Сондықтан бағбандарға Алатаудың брендті сверс алмасының әлеуетін пайдаланып, бақ шаруашылығын дамытып, мол пайда табуды ұсынады. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жүнкешев, Жетісу арнасы. Қазақстанның халық жазушысы, мемлекет және қоғам қайраткері Әнуар Әлімжановтың туғанына 90 жыл. Аптада Талдықорғанда құрметіне ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Мерейтой аясында жарыққа шыққан Әнуар 90 атты жаңа жинақтың тұсауы кесілді. Қабырғалы қаламгер тау тұлға, білім білігі аңызға айналған. Әлемнің 70-ге жуық елін аралап, 24 жоғары оқу орнында қазақ елі тарихы мен танымы туралы лекция оқыған айтулы ғалым. Қазақтың мүддесін орыстың тілімен қарулана қорғаған ұлт жанашыры. Әл-Фарабидің қазақ топырағы тумасы екеніне дәйектер табуы, Мұстафа Шоқайды даттаушылардан арашалауы, әр қазақ оқуы тиіс 50 кітаптың тізіміне енген Махамбеттің жебесін жазуы, оның қазақтың намысын жыртқан ірі қайраткер екендігін айғақтайды.
Бұл Әнуар Әлімжановтың 90 жылдық мерейтойына орай шығарылған туынды. Құрастырушысы белгілі жазушы Ғаббас Қабышұлы. Екі тілде жазылған, үш бөлімнен тұрады. Алғашқы бөлім жазушы жайлы естеліктерден, екіншісі қаламгердің өмірі мен шығармашылығына бағытталған. Кітаптың соңғы бөлімі оның қызметтестері мен шетелдік ғалым зерттеушілердің жазушыға жазған хаттарымен толығады. Жазушы Әнуар Әлімжановтың есімі тарих беттерінде орасан зор еңбегімен, көркем дүниелермен қалары сөзсіз. Жетісудің әдебиеті айдынан жазушы мұрасынан жалғастыра талантты жастардың жоғары көбейе берсін. Еліміз тыныш, жұртымыз аман, қуанышты күндеріміз көп болсын. Әнуар Тұрлыбекұлы 1930 жылы Алакөл ауданы Қарлығаш ауылында туған. 1954 жылы Қазақ мемлекеттік университетінің журналистика факультетін бітірген. Шығармаларын орыс тілінде жазды. Алғашқы әңгімелері, очерктері, публистикалық мақалалары 1952 жылы жарияланған. Жазушы артында ұстаздың оралуы, отырардың күйреуі, Махамбеттің жебесі сынды тағы да басқа оннан астам туынды қалдырған. Әл-Фарабидің қайтып оралуына еңбек сіңірген екі қазақ болатын болса, біреуі Машанов, Ағжан Ақсақал, екіншісі біздің Әнуар Әлімжанов. Бұл әлем әдебиет қауымының көзін Қазақстанға бұрып берген адам алдым деп, сол Әнуар Әлімжанов деп айтар едік. Сондықтан ол кісінің бүкіл еңбектері ұрпақтарының жадында болуы керек, ұрпақтар ол кісінің еңбегін білуі керек және шығармаларын оқып өсуі керек деп айтар едім. Жиында қоғам қайраткерінің 90 жылдық мерейтойы қарсаңында атқарылар жұмыс жоспарлары талқыланды. Қазақстан жазушылар одағының төрағасы облыс орталығынан Әнуар Әлімжановқа арнап еңселі ескерткіш бой көтерсе деген ұсыныс жасады. Шара аясында Әнуар Әлімжановтың өмір жолынан сыр шертілді. Сондай ақ қаламгердің саяси қайраткерлігі тұрғысында әңгімелер айтылды. Мен Алматы облысының әкімдігіне және Алакөл ауданының әкімдігіне үлкен алғыс айтам. Конференцияны өте жоғары деңгейде ұйымдастырғандары үшін. Барлық қатысушы жазушы мұрасы туралы қызықты деректерін ортаға салды. Оқыған баяндамалары да жасаған ұсыныстары да орынды деп ойлаймын. Әнуар Әлімжанов Қазақстан Ленин комсомолы және Қазақ КСР мемлекеттік сыйлығының иегері. Оның тарихи романдары мен әңгімелері әлемнің бірнеше тіліне аударылған. Сол үшін халықаралық Джавахарлар Неру атындағы сыйлықтың лауреаты атанған. Жазушы өмірінің соңғы жылдары құрмет белгісі, халықтар достығы ордендерімен марапатталды. Қарымды қаламгер 1993 жылы өмірден озды. Қабырғалы қаламгердің әр туындысы қай кезеңде де оқырман санасында өшпес өміршеңдігімен жасай бермек. Медет Жұмабай, Нәдір Хамзин, Жетісу телеарнасы. Жапырақ жауды, жыр жауды. Аптада Жетісудың жеті ақыны жыр кешін өткізді. Жұматай Оспанұлы, Сағыныш Намашшамова, Гүлбақыт Касен, Айнұр Төлеу, Жангелді Немеребай, Салтанат Құмархан мен Әмина Адайхан. Поэзия сүйер қауымға жақсы таныс. Өлең әлемінде өзіндік соқпақтарын салғандар. Театр сахнасы, театрландырылған сценарий, іштен шыққан баладай, өз туындыларын өздері мәпелеп оқығандары әсерлі-ақ. Жетеуде сегіз қырлы бір сырлы ән де салды. Әнші емес, бірақ әсері еселі. Жұрт рухани жұтап жүрет, құтайып қайтты. Идея керемет, өлеңнің киесін арттырды, ақындардың құрметін асырды. Айналып жатқан уақытты бейнелеп шеңбер бойын айналған жеті ақын. Оларды тоғыстырған, табыстырған осы әлем. Поэзия деген алып күш. Қалам тартқан жетеуде сыршыл, сезім толғаған лирик ақын. Сол себепті де кеште махаббат, ғашықтық ғаламаты өлеңмен өрілді. Дертіңнің тапсаң дауасын, қайтесің оған шағыным. Бір күні еске аларсың, сәттерді сол бір. Сарылыққан сағыныш күйін Сағыныш Намашшамова әсерлі шумақтарына салса, махаббат пен ғадауат толғауы Гүлбақыт Қасеннің нәзік үнімен астаса кетті. Ақ қайыңдар арасында өлең жүр, бір кездері адастырған өзімді. Бозбала шағындағы стиль мен аспантаудай өр жырлары етегінде өскен ақын ұлдың талантын тіптен аша түсті. Жұматай Оспанұлы төл туындылары мен өлең сүйер қауымның көңілін дөп басты. Айлығымен шымылдырған ашық түн, елімен әсірбір сүйетіктерде мен әйтеуір жұлдыздарға ғашық. Кешті Айнұр Төлеудің философиялық астар мен терең ерімге толы туындылары жалғады. Өрелеңдер ақынның өз орындауында өзгеше үйлесті. Алло. Алло.
Жангелді Немеребай, Салтанат Құмархан, Әмине Адайхан. Бұл үштікте тыңдарманын таңғалдыра кетті. Ақындық қырлары бір төбе, әдеби кеште әншілік қырларын ел таныды. Сызыла сыңғырлаған әуезбен ескі есті әнді қосыла шырқап салды. Ғажап өлеңді, ғажап әлемді жырлаған әдемі кеш бір жарым сағатқа ұласты. Сахнадағы қойылым соңына таяса да, ақындарын көпшілік көпке дейін жібергісі келмеді. Саф өнерге, жеті талантқа деген қошеметтерін ыстығы кластарымен білдірді. Тікесінен тік тұрып, тоқтаусыз шапалақ ұрып жатты. Шөлдік қолдық, ашығып қолдық. Мұндай кештің сирек беткені бәрімізге рухани кішкене жағдайымызды төмендетіп жіберді. Ал енді бүгінгідей кеш жиі болып тұрса, халық көп жиналса, ол рухани азық алады, жақсы дем алады, жақсы тынығады. Форматы мен идеясы бөлек, тыңнан өрілген кештің өтуіне облыстық мәдениет және архивтер құжаттама басқармасы ұйытқы болыпты. Бір тиынсыз, еш қаражатсыз-ақ рухани шараны атқарып салды. Жетісулық жеті ақынның өнерін, өлеңін дәріптеген бастама енді дәстүрге айналады. Және де бұл жоба ары қарай жалғасын табатын болады. Мысалы, қыстың кезінде қыстық тақырыпта басқа ақындар өздерінің өнерін көрсетеді. Көктем кезінде басқа ақындар өздерінің жаңа өнерлерін көрсететін болады. Мюзикл ретінде, театралды көрініс ретінде сондай шараларды ұйымдастыруға қазір бел буып отырмыз. Алдағы уақытта оның бәрін көрсетеміз. Камшат Мұхамеджан, Хабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Жаңа апта, жаңа да жарқын жаңалықтармен келсін. Жексенбіде жүздескенше. Thank you.